Биыл Жетісу облысының Панфилов ауданындағы 100 мыңнан аса адам табиғи газ тұтыну мүмкіндігіне ие болады. Қазір шекаралы аймақтағы 13 ауылдың көшелерінде құбыр тартылып, тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Құрылыс аяқталғанда ауданда газдандыру көрсеткіші 85%-ға жетеді. Әулиеағаш ауылында газ құбырын тартудың негізгі жұмыстары аяқталып, қазір үйдейлерге кіргізіліп жатыр. Жаңадан баспана салған Бақытгүл Байбекова да көпшілікпен бірге көгілдір отынға қосылды. Енді газ беріліп, тұрмыс машақаты жеңілдейтін сәтті тағатсыздана тосып жүр. Осы уақытқа дейін мен көмір тасып, от жағып, күл тасып сөйтіп жүргенмін. Енді ауылдың бәрі қуанып жатыр. Сондай қуаныштымыз. Газ келіп, ауылымыз көркейеді, жақсы боламыз, жылы үйде отырамыз деген ойдамыз. Ал Көктал ауылында газ құбыры жер астымен тартылып жатыр. Бұл аудандағы халық саны көп, әрі тығыз қоныстанған елді мекен. Өзім 6 тонна жаған бір қыста. Жартылай бір сатып алам. Содан кейін қалған тонналап сатып алып, қысты бітіреміз сөйтіп. Енді биыл Құдай бұйырса көгілдір отын кірсе, от жағудан құтыламыз ғой. Бастысы сапалы жақсасы болды, соны сапалылығын қарап жатырмыз ғой. Көктал ауылында жоба бойынша 90 шақырым. Соның 40 шақырымы қазір тартылып бітті. Енді аржағында қалған жұмыстарды күз айына дейін бітіреміз деп ойлаймыз. 2025 жылға дейін аудандағы Жерұйық, Жаскент ауылдары мен Жаркент қаласы көгілдір отынға қосылған еді. Былтыр 12 елді мекенге табиғи газ жеткізілді. Биылда сондай көлемде жұмыс істеледі. 2026 жылдың соңына дейін 28 елді мекен толығымен газға қосылады. Одан бөлек 7 елді мекен жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Яғни оларды алдағы уақытта газдандыру жұмыстары жүргізілетін болса, 35 елді мекен толығымен газдандырылатын болады. Қалған елді мекендерді кезең-кезеңмен жүзеге асыратын боламыз. Жетісу облысының газдандыру көрсеткіші 67%. Биыл 84 елді мекеннің жобалық сметалық құжаттары әзірленіп, 16 ауылда құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жетісу облысындағы 110 ауылдың тұрғындары көгілдір отын тұтынады. Аймақты газдандырудың кешенді жоспарына сәйкес 2030 жылға дейін тағы 100 ауылға табиғи газ тартылып, өркениет игілігін пайдаланатын елді мекендер саны 210-ға жеткізілуі тиіс. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Жеңіс Әбдірешев, 24 KZ, Жетісу облысынан.